Жігіттік, жастық өмір өлді жітті. Мен шөктім, қарайды күн, бәрі бітті. Сыпырдым сиырдай боп жем ішімді. Іздедім желдей жүйткіп жемісімді. Саят сап аңда жүрдім таң қап текке. Жігіттік құсым кетті самғап көкке. Дос-жарды жақсы көрдім, жақтым майдай. Жауымды шапқа түрттім асау тайдай. Қаншама жазықсыздан жанды сөктім. Қол жұмсап, тіл тигіздім, арын төктім. Ердей боп кеуде кердім, жауымды ұтқан. Адамдай кекірейдім оқтау жұтқан. Ояндым мен ұйқыдан ішкен жандай. Аздым ғой бұ құдайдан ұят қандай. Адамға, Аллаға емес, еңбек еттім. Зыр жүгіріп өмірді дөңгелеттім. Безектеп арыз айттым тілек қылып. Құтырған қасқырдай боп әлемге ұлып. Біреудің тартып алдым ақшаларын. Қинадым, тұтқындадым басқаларын. Еттің деп неге бұлай аласұрар? Не дәлел бар ұятым тұншықтырар? Қайсы бір жындылар бар бұдан жаман? Өткіздім құр өмірді, жүрмін аман. Қызық күн өтті, кетер қайғылы күн. Айтайын өкініштің қай қылығын. Мен Хұсырау Қайсармен боп ынтымақ. Шаддат пен Ғат сияқты құрдым жұмақ. Әлемді түгел билеп Ескендірдей. Жасадым бұл өмірді Нұхпен бірдей. Жасындай қылышы бар болдым Хайдар. Әлемге Рүстемдей қылдым айбар. Исадай ұштым көкке рауандай. Ең әділ заң орнаттым Наушаруандай. Байлығын жидым жиған бұ Қарун бай. Асхабтай темір қала салдым бір жай. Не пайда, жерге кірер бәрі айналып. Екі бөз маған тиер жалған қалып. Жалаңаш келдім көрге, солай түсем. Несіне байлық үшін күйіп пісем? Баянсыз өмір өтті боран желдей. Қапы қап кетіп барам аққан селдей. Кәне бір жақсы қылық осындайда? Егінді жігіт кезде ектім қайда? Ексем не, соның өзін ордым кейін. Орғаным біткен ісім осы дейін. Өтті ғой бұл жігіттік, келді қарттық. Бұрынғы айтқан сөзден біз бас тарттық. Әшейін жатып алмай түн ұзаққа. Оянып жыла тынба жалын хаққа. Бұ тәнің құрт құмырсқа болар жемі. Тиместі жан баққанның еш жәрдемі. Оянып жылап тынба басыңды ұрып. Жалбарын бір құдайға өлмей тұрып. Қусырып қарттық келді, жастық кетті. Баратын жерімді ойлар мезгіл жетті. Кәрі өмір арбап алған жұрттың бәрін. Мен неге мұнша сүйдім өмір нәрін? Жаратқан, енді мені сергек ұста. Көңілім пәк, сен ысырма бір қуысқа. Жалғыз сен кешіретін, жарылқайтын. Мейірім ет, мен ұмыттым жазық жайтын. Мен қыдырып кезейін бұл әлемді. Кімде опа бар, соны іздейін ал енді. Нағыз адам қайдан табам барлайын? Бір көруге қайда дейсің бар дайын? Бәрін таптым, таза адам ғой жарайтын. Нағыз адам кісі арман қып қарайтын. Опа сереп, жапа жауды толайым. Кімде опа бар, аздап соны шолайын. Опалы адам тапсам жүрген құт еріп. Мінгізер ем мойынына, мойыныма көтеріп. Опалы адам таба алмасам со бойы. Түз киегі боп кетейін жабайы. Шөп теріп жеп, қақ суына қанайын. Құрым киіп, құм төбеге қонайын. Тағы болып кең даланы кезейін. Елден кетіп бұ жалғаннан безейін. Е болмаса тартып өмір сазайын. Құрдым кетіп топырақтай тозайын. Бәрі опасыз, мен көтердім жазаны. Жан берейін көрсем ойы тазаны. Пейіл кетті адал деген құр атқап. Мен іздейін, қайда кетті ол сырғақтап? Мейірі бар адам жоқ қой жалғанда. Опасызға көңіл түсе қалған ба? Көздей көріп жақын тұтсам жайтаңдай. Не қыламын, жау боп шықты сайтандай. Сүйгенімді сүйдім, жанмен жетем мен. Содан келді опасыздық, не етем мен? Тіл менен сөз бар көңілдің айнасы. Олар арам, кімге сенем жайда осы? Кімге жолдас қылсам бүгін ұталам? Кімге сеніп, кімдерді дос тұта алам? Көңіл беріп, кімге мұңды шағайын? Енді біраз соны айтайын, ағайын. Дос-жараннан үзілді үміт, ауыр мұң. Жат кісідей мінезі бар бауырдың. Ант айтысып, шын сенісіп егерде, айнымаса бәрінен де соны ерде. Нан-тұзыңды сыйлайтын кім дап-дайын, соны алтындап, күміспенен қаптайын. Кім ес болар жылағанда, күлгенде, бәрін соған берер едім бұл күнде. Дос-жарым деп кім бар сенім ететін, соны бек қып, өзім құл боп өтетін. Жөнді жан жоқ, жалғыз күйдім білсемші, құса болдым, қуанып бір күлсемші. Ел бұзылды, әдет тозды жай көзге, қайда барам, тап болып ем қай кезге? Азды ақылым, жынды болдым гөй-гөйлеп, айтшы маған, не деп кеттім, не сөйлеп? Қатты қам жеп, ми ашыды, ой басты, әлде елес пе, дәрі ішпесем болсам ты. Маған ылғи кездесті ме оңбаған, әлде теріс қарады ма ол маған? Қайда адамдар жүрген бұрын мақтанып, адал аты қалып қойған сақталып. Осы қылық ғұрыптарды көрсе олар, не қалдырды біз қуанып қарсы алар. Айтсын олар әдет қылық жөндісін, жөнсізін қу, төрге шығар жөндісін. Ізгі әдеттер жақсылармен бірге өлген, қалды азғындар кісі атымен бүркелген. Адам болса бой көтеріп жүргендер, періште ме бұрын өмір сүргендер. Олар өлді, қалдым жұртпен қарасам, қалай жүріп, қай қылықпен жарасам? Сөз біте ме айта беріп не етейін, міне осымен тоқтатайын кетейін. Бұдан тәуір бұйырмады қалыс қап, ел-жұрт қалсын, мен кетейін алыстап. Атымды естіп, өзімді ешкім көрмесін, таппасын деп үздім сөздің термесін. Шыбын сорып шағады бір шаяндай, ит боп қабар ұра берем қай аңдай. Ұлып қалдым пасықтарға тап болып, өкінішпен күні-түні тапталып. Жәбір-жапа бәрі маған төнбесін, пасықтардан шет жүргенім жөн босын. Алла есіркеп көрсет жүзін елшінің, төрт досының жүзін көрсет ол шыным. Шығатын білім үйрен өзің төрге, жарасар берік болған білімді ерге. Білімсіз жүрек пен тіл нені атқарар, білім бұл су сияқты әркез жарар. Біле бер қанша білсең тағы тіле, жетерсің мақсатыңа біле-біле. Білем деп мақтанғандар осыларды, тобына білімсіздер қосылады. Тұңғиық білім теңіз жоқ қой шегі, тауысып оны болмас сірә тегі. Білімің өз басыңды қорғап ақтар, білмеген өз өзінен қорғалақтар. Кісі бол білім біліп, биік боп өт, бөлініп, я мал боп, күйік боп өт. Көп ойлап, білімді жүр ұрып шарқ, білімсіз бос күледі қарық-қарық. Тұсалдың ой тұсаумен дана міскін, надандар кісенделсе бұрай түскін. Мына мен создым қолды білім тілеп, тізбектеп сөзді сөзге тіміскілеп. Тағыдай тауда ойнаған түрікше сөз, ұсталып қолға үйреніп кетті бұл кез. Үйреттім сылап-сипап еркелеттім, жем берсем үркіп жүрді еңбек еттім. Іздедім сөздің майын сырын ашып, тізіліп келді сөздер жұпар шашып. Сөйледім әділ тура ашығынан, шыдайды зерек ердің басы бұған. Болмасын оқушыға ауыр артық, сұраймын пәк кешірім бұл да шарт ұқ. Сөз деме тура сөзден басқаларын, бөліпті ақ-қара қып баста бәрін. 462 жыл танымды деп, бұл сөзді жазып едім жанымды жеп. Сөз тыңдап, сараладым, жидым, тердім, 18 айда түгел жазып бердім. Сөз бітті, бәйшешектей теріп едім, аңқытып хош иісін өріп едім. Сөзді кім тауса алар тілге басып, сөз бұлақ ағатұғын тынбай тасып. Ей Жүсіп, керек сөзді асырып шық, қор қылар керексізін жасырын тық. Көп айттың сөз шырыны ерімесін, жел сөзден көңіл қалай жерімесін. Сенімсіз жапалы өмір кетер келер, ойшылды әрі тұрды итермелер. Ұстадың өмір кілтін берік енді, тістеніп көрсет көңіл жері енді. Сенбегін дүниеге көп те сенбе, жалбарын жаратқанға көп десең де. Көп халық бұ жалғаннан болған ғайып, не бір ер тура жолдан кеткен тайып. Жасанып сенбе күлер өле жаздап, оны қой тартқаның жөн қайғыны аздап. Қанша бек әлем билеп әлек етті, мөлдіреп екі көзі өліп кетті. Жігіттік босқа кетті күнім бекін, тіршілік таусыларда зарлап өкін. Қанша мың жасасаң да ажал арсыз, жисаңыз бар байлықты қажаларсыз. Сыйындым саған, Алла, өзің сақта, оятып құр ұйқыдан болашақта. Ұятсыз құлың едім, күнәм дейлер, жақсылық белгі беріп сенен келер. Мен жаздым сенен қаштым іштен тынып, сыйынып келдім бүгін жалбарынып. Сорлы бас неменеге сенер кезім, сүйендің не нәрсеге екі көзім. Өзіңді түзеп тура жолға салғын, төрінен екі жалған орын алғын. Мен едім қуаныштан құр қалғанда, жүрудің керегі жоқ бұ жалғанда. Тілді тый, нәпсі ұйқыны сығымдап ал, көзді жұм, құлағыңды тығындап ал. Ей Алла, момындарды аябастан, түгелдей жарылқа бір аямастан. Сәлем айт пайғамбарға мыңдап-мыңдап, сәлем айт төрт досына мені тыңдап. Құтадғу кітабы тарихтың 843 жылында қой жылының наруыз айында Ғиратта жазылып бітті.